баршамызға нәсіп етсін. Қарап отыратын болсақ, исламда жалпы екі үлкен айт мерекесі бар. Екі айт мерекесін қарайтын болсақ, екеуі де екі үлкен құлшылықтан кейін, исламның бес парызынан болған құлшылықтардан кейін келетін мереке екен. Бірі ораза айты. Ораза құлшылығынан кейін келсе, екіншісі қажылықтың ең үлкені болған Арафада тұру. Арафада тұрудан кейін келетін мереке. Яғни екі мерекеде қарап отыратын болсақ, шынында үлкен құлшылықтарды жасағанымыз үшін Алла Тағаланың бізге қуануға берген мерекесі екен. Және ол мерекелердің өзіне қарайтын болсақ, Алла Тағаланың мерекесі басқа мерекелерден мүлдем ерекше. Басқа қанша мерекелерді көріп жатырмыз? Немен басталады? Арақ ішумен басталады, шампан атумен басталады, соңы зинамен, адам өлтірумен, ұрлықпен, тағы да басқа нәрсемен бітіп жатыр. Ал мұсылмандардың мерекесін қарайтын болсақ, Алла Тағаланың мерекесі тәкбирмен басталады, құлшылықпен басталады. Және сол күндері мұсылмандар басқалардың жағдайын ойлап, басқаларға көмектеседі. Құрбан айтта құрбандық таратса, бұл айтқа дейін мұсылмандар айтта мұсылмандар қуану үшін пітір садақасын беріп кедейлерге көмектесу керек. Ол күндері қылмыстар қанша азаяды. Бұның өзі бұл мерекелердің шынайы Алла Тағала тарапынан болған сондай раббани мерекелер екендігін Алла субханаһу ва тағала осымен ақ бізге көрсетіп тұр.